Кім лайк басады, Құдай тағала ол лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандар іштің айтпай қоямын, өздерің біліңдер. Ассалаумағалейкум, қалың елім қазағым. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев Астанадағы Хазірет Султан мешітіне барып, Қазақстан мұсылмандарын Құрбан айт мерекесімен құттықтады. Алайда бір гәп табылды. Тоқаевпен ешкімді мешітке кіргізген жоқ, ал құрбандықты оның охранниктері лично жасады. Қасиетті мерекеге орай мемлекет басшысының атынан Құран сүрелері оқылып, құрбан шалу рәсімі жасалды. Алайда Қытайда оқыған, тоқыған және жұмыс жасаған Тоқаев кезінде шошқа етіне ғашық болып, бүгінде Наурызбай қажының рұқсатымен шошқа сойыпты. Алайда халықты шулатпау үшін оны ешкімге көрсетпеген. Халқым, бұндай өтірік мұсылман болғанша елден қашып кетсін, Ресейде шошқа көп, сол жерде тойып жесін. Серікжан Білашұлы айтқандай, Қазақ президенті тек қазақшыл адам болуы керек десеңіздер, лайк басыңыздар. Кәпір Тоқаевтың неге Қытайға тоңқайып соратыны анық болды ғой. Құрбан айт ислам діні тіректерінің бірі саналатын қасиетті Мекке қаласына қажылық сапарының аяқталуына байланысты тойланатын мереке. Ораза біткеннен кейін 70 күнде болады. Бұған дейін Тоқаев исламның мәні осы діни дәстүрде айқын көрінетінін атап өткен болатын. Құрбан айт адамдарды мейірімділік пен ынтымаққа, инабаттылыққа, өзгені сыйлауға шақырады. Бұл жоғары гуманистік құндылықтар ұлттың рухани өркендеуіне, қоғамдағы жауапкершілік пен әділеттіліктің тамыр жаюына ықпал етеді. Құрбан айт күндері мұсылмандар бір-бірін жылы лебізімен құттықтап, туған туыстарына, жақындарына амандық тілейді, мұқтаж жандарға аянбай көмек көрсетеді. Бұл керемет мереке адамдарды жақындастырады, ел бірлігін, елдегі тыныштық пен келісімді нығайтуға септігін тигізеді, деді мемлекет басшысы. Назарбаевтың шеберлік дәрісі. Орталық Азия елдерінің билігі Ресейдегі жағдайды қалай қабылдады? Орталық Азия елдері абдырап қалды. Өйткені өңірде Ресеймен қарым-қатынасқа қатысты шешімдер талдау, сараптама нәтижесінде емес, саяси элитаның түйсігімен болып жатқан оқиғаларға көзқарасы негізінде қабылданады. Ал бұл көзқарас Ресейдің саяси элитасымен, Путинмен сөйлесу арқылы қалыптасады. Олар да бұлай болады деп ойлаған жоқ. Әйтпесе Пригожиннің беделін көтеріп, кәсібін заңдастырып, Украинада қару-жарақпен қамтамасыз етпеседі. Сондықтан Ресейдегі оқиға Орталық Азия елдерін есеңгіретіп тастады деп ойлаймын. Кей мемлекеттер онысын жасыруға тырысты. Қазақстан Қауіпсіздік кеңесінің жедел отырысын өткізіп, әр түрлі сценарийлерді, олардың елге қалай әсер ететінін, Ресейдегі жағдайға байланысты дағдарыстарға дайын болу керегін талқылады. Орталық Азияның басқа елдері де Ресей біз ойлағандай тұрақты емес екен деген ойға қалған шығар деп үміттенемін. Бұл оқиғадан алар басты сабақ шынайы, объективті, тәуелсіз, білікті сарапшылармен сөйлеспейтін саяси режим болашақты болжай алмайды, өйткені олардың көзқарас аясы тар. Қандай мәселе шығуы мүмкін екенін алдын ала болжап, сыртқы саясатты дұрыс жүргізу үшін пропаганда емес, шынайы ақпаратқа сүйеніп қорытынды жасай алатын сарапшылар керек. Вагнер тобы мыңдаған жалдамалы жауынгерден тұрады. Дондағы Ростов халқының әскерді қалай күтіп алғанына қарағанда, халық арасында Пригожинді қолдайтындар бары байқалады. Жақын арада әскери төңкеріс болуы мүмкін бе? Дәл осы сценарий қайталанса, бұл Орталық Азия елдеріне қалай әсер етеді? Бәрі мүмкін. Кез келген авторитар мемлекет, оның ішінде Орталық Азия елдері тұрақты саналады. Қауіпті ештеңе жоқ, арасында наразылық шаралары өтіп тұрады, бірақ оларды тез басып тастайды. Ақпараттық машина мемлекеттің қолында, елде болып жатқан оқиғалар газетке немесе телеарнаға шықпайды. Билікке қауіп төне қалса, мемлекет күш қолданады. Экономикада толық бақылауда. Бизнес элита билікке адал. Бәрі тамаша тұрақты сияқты. Қоғамда бұдан басқа жол көрмей отырғандай. Бірақ 24 маусымда Ростов пен Воронеж тұрғындары Вагнер тобын қуана қарсы алып, қаһарман көргендей амандасып, балаларымен танкілердің жанында суретке түскеніне бәріміз куә болдық. Бұл бәленшеке болмаса, басқа кім? Деген идея иллюзия екенін көрсетті. Болған оқиға Орталық Азияға зор әсер етеді. Аймақ елдері, логистика, экономика, көші-қон бойынша Ресейге тәуелді. Саяси элитаның да жеке және корпоративті мүддесі Ресеймен байланысты. Пригожиннің әскери бөлігі осының бәрі әп-сәтте күйреуі мүмкін екенін дәлелдеді. Билікке кім келсе, сонымен келісуге тура келеді. Орталық Азия елдері тәуелді болып отырған елдегі биліктің тізгіні кімге тиетіні белгісіз. Орталық Азия елдерінің басшылары билікке Совет одағы тарағаннан кейін келіп, Ресеймен тығыз экономикалық және саяси қатынасын сақтап қалды. Өңір мемлекеттері Ресей тұрақты ел, оған арқа сүйеуге болады деп ойлап келді. Ресей бір адамның билігіне құрылған авторитар мемлекет болғандықтан, бар билікті қолына шоғырландырған тұлғалармен келісу керек. Адамдар ауысқан кезде тұлғааралық байланыстар негізделген қарым-қатынаста күйрейді. Бұл қауіпті. Орталық Азияда билікте отырған автократтың ойы қандай?
өз режимін тұрақты болса, Путин бәрін осында ұстап отырған шығар. Қажет болса, Мәскеудің көмегіне жүгінуге болады дегенге саятын. Және 2022 жылы Қазақстан солай істеді де. Енді соның бәрі өзгеріп, жоспары деген ізім қайым болды. Қазір тек өзіне ғана сенуге тура келеді. Александр Лукашенконың қызметкерлері жүргізетін «Пул первого». Телеграм арнасы Беларусь басшысының Ресейдегі оқиғалардан кейін Қазақстанның бұрынғы президенті Нұрсұлтан Назарбаевпен сөйлескенін жазды. Лукашенко қазір қолында билік жоқ, Назарбаевқа не үшін хабарласты деп ойлайсыз? Бұл жерде тұлғалық фактор маңызды сияқты. Назарбаев, Лукашенко, Путин, Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон және кезінде Өзбекстан президенті болған марқұм Ислам Каримов Совет одағынан кейін құрылған тәуелсіз мемлекеттің алғашқы басшылары. Олар ұзақ уақыт билікте болып, бір-бірімен жақсы араласып кетті. Қаңтар оқиғасынан кейін Путин мен Назарбаев бұрынғыдай жақсы араласады деп ойламаймын. Бірақ Лукашенкомен сөйлесуі мүмкін. Назарбаев көп жыл бойы осы ақпараттық кеңістікте болған қарапайым тұлға ғана емес. Ол Совет одағында да, одан кейінгі кезде де айналада не болып жатқанын біліп отырды. 2022 жылғы қаңтар оқиғасынан да аман қалды. Қазір көбі оны әлсіз, қарапайым зейнеткер деп ойлауы мүмкін. Бірақ тысқақты саясаткер болмаса, тосыннан келген қауіпті жағдайда өзін қалай ұстауды білмесе қаңтар қырғынынан кейін бұлайша қалу мүмкін болмас еді. Қазір салыстырмалы түрде алғанда оның жағдайы тұрақты. Тірі, дені сау, түрмеге түскен жоқ, мүлкінен де айырылмады. Қазақстанның саяси өмірінен бір жола қол үзген жоқ. Сайлауға дауыс беруге, мешіттегі намаз сияқты шараларға барып тұрады. Жеке баспасөз қызметі де бар. Тоқаев оны жамандамайды, еңбегін мойындап, мемлекеттің негізін қалаушы деп атайды. Назарбаевтың тәжірибесі мол. Лукашенко Назарбаевтан шеберлік сағатын алу үшін хабарласқан шығар деп ойлаймын. Путиннің беделіне соққы. Кей сарапшылар мен батыстағы ақпарат құралдары, Вагнер әскери тобының негізін қалаушы Евгений Пригожин бастаған әскери бүлік Кремльдің әлсіздігін көрсетіп, Ресей президенті Владимир Путинді қорлады дейді. Сіздің ойыңызша, кейінгі оқиғалардан не түйге болады? Өзім оқып көрген ақпараттарға сүйеніп, бұл Путиннің беделіне үлкен соққы болды деп айта аламын. Оқиға шынымен мемлекеттік билік қаншалық әлсіз бола алатынын көрсетті. Ондаған жыл бойы қалыптасқан режим мен Ресей Федерациясының тұрақтылығы туралы иллюзия. Путин болмаса Ресей құриды деген пропаганда жалған екені аймандай болды. Ресей билігі тұрақты емес. Путин режимі әлжуаз. Ресейлік элита арасында да ауыр салдарларға апарып соғатын алауыздық болып тұрады. Кейінгі оқиғалар иллюзия астарында қандай қорқынышты шынайылық жасырынып жатқанын ашық көрсетті. Бәрі бір адамның ғана қолында емес. Бұл Ресей Федерациясының да Ресейге тәуелді болып, одан қатты қорыққан елдердің де беделіне нұқсан келтіреді. Ресейде дүрбелең болып жатқанда Путин, Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа хабарласты. Ресми ақпаратқа қарағанда Путин көршісін елдегі жағдайдан хабардар еткен. Қос президент не туралы сөйлесті деп ойлайсыз? Тоқаевтан көмек сұрады ма? Қазақстан президентінің жауабы қандай болды?